Жаңғырған ұлы дала әзиз мекенде, ынтымақ пен бірліктің ұйытқысы. Әз Наурыз салтанат құрды. Күн бейнесі халық танымында алдымен тәңірі ретінде орнықты. Ежелгі ғұндарда батқан күн мен шүкір басы, наурызда жаңа күнге сәлем беру дәстүрі сақталған. Ол басыма батып, ырыс дарысын деген сенімді білдіреді. Мен дүниеге көрік беріп, жылулыққа бөлеуші, табиғатты түлетуші, ізгіліктің бастауы күн. Менің нұрым жеті қабат жердің тоңын жібіткен жасампаз күш. Қардың арасынан дала мен қырды әдемілікке бөлейтін, өзіне тән сұлулық пен әр адамның жүрегінде таза, мөлдір сезімдерді оята, жылы шуақ күнімен қазақ даласына қайта келдім. Мен жер беті алуан түрлі гүлдермен көмкерілген, жұпар иіске толы тамаша. Менің сіңлілерім Наурыз, сәуір, мамырдың аты естілсе, тіршілік атаулының көңіліне шаттық ұялап, бір марқайып қалады. Періштелерім, сендер ел арасына барып, бір-біріне өкпе назы бар ағайын, туыстың бас араздықтарын қойдырып, татуластырып, табыстырыңдар. Бұрынғы өкпе реніштерінің кешіріліп, араздықтарын ұмытуға жұмыстаныңдар. Төс қалыстырып, мал жанның амандығын сұрастырып, қыстан аман есен шыққандарына тәубе келтірсін. Уа жаратқан Алаш жұртының айын оннан туғыз. Күнін бұлтқа шалдырма, төрт құбыласын тең қылып, төбедегісін келтір, айбынын асырып, күн сөнгенше азат қыл, алға тартқан озат қыл, есесін жібермейтін еңсегей қыл, тәуелсіздігін тұғырлы, азат отанын қоңырлы қылғайсың. Ерден қайрат кетпесін, елден айбат кетпесін. Өренін ерен болсын, ақылын кемел болсын. Елін өрге сүйреп, қайрандамас кемел болсын. Ата мекеннің түбінен кіндік ажырамасын. Өз үйін өлең төсегінен өргейсін, бақ қонып өсіп өңгейсін. Әр қайсысын жүзге келгейсін, елдігін тұғырлы болсын. Тұғырын мығымды болсын. Елдімен елдесіп, шендімен шеңдесіп, мәңгілік ел болғайсын. Әумин. Наурыз, елдігіміздің, береке мен бірлігіміздің басталуы. Осынау мерекеміздің мәнін ашар құттықтау сөзге кезек берсек. Аудан әкімі Сейілбек Кабирұлы Ысқақов мырзаға береміз. Ассалаумағалейкум, ардақты ағайын, құрметті жерлестер. Баршаңызды ұлыстың ұлы күні Наурыз мерекесімен құттықтауға рұқсат етіңіздер. Ардақты ағайын, биыл міне қазақ елінде Наурыз мерекесі ерекше жаңа жылмен басталып отыр. Президентіміздің жаңа ғасырға жаңа жаңару, Қазақстанның жаңа жаңару мемлекетіне айналу бағытындағы үлкен жолдауында биыл міне біздің көптен күткен қуанышымыз Абай облысы болумен баршаңызды құттықтауға рұқсат етіңіздер. Ұлыстың ұлы күні баршаңыздың отбасыларыңызға амандық, дендеріңізге саулық, еліміз жаңарумен бірге тәуелсіздігіміздің әр күніне Аягөз ауданында азамат пен азаматшалар атсалысып жатыр ағайын. Ең басты біздің тәуелсіздігіміз, осы тәуелсіздігіміздің арқасында біздің дініміз, салт дәстүріміз, мына Наурыз мерекеміз міне осы тойланып жатыр ағайын. Міне 2 жылдан бері пандемияға байланысты осы той тойланбаған болатын. Міне ауа райының салқынына қарамастан ел жұрт үлкен қуанышпен, көңілмен келіп жатыр. Осы көңіл күйіміз жыл бойы сақталсын ағайын. Елде береке бірлік болсын, ынтымақ болсын. Қыдыр атамыз берген батадай әр күніміз сәтті, еңбегіміз жемісті, тәуелсіздігіміз тұғырлы болып, жаңа Қазақстанмен бірге бізде жаңғырып Аягөз ауданының жұртшылығы үлкен мерекелік іс-шараларымыз осылай жалғасын тапсын. Елде тыныштық болсын, соғыс болмасын, пандемия болмасын. Ел осындай мереке көңіл күймен жылды аяқтауға Алла нәсіп етсін. Наурызда ақ мол болсын, береке бірлік болсын, еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын, Аягөзіміз өркендеп дами берсін ағайын. Мереке құтты болсын. 48-ге кіріп жатырмын. Құрманғазы Алинұр. Молодец. Құтты болсын. Аягөз қаласының тұрғындары, сіздерді бүгінгі ұлыстың ұлы күні әз Наурызбен шын жүректен құттықтаймын. Осылай наурыздан наурызға аман есен жете берейік. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Наурыз мерекесі құтты болсын. Мол болсын, ақ мол болсын, тек жақсылық болсын. Аягөздікісіз бе? Иә, Аягөздікі. Жақсы көресіз бе қалаңызды? Жақсы көремін. Наурыз мерекесі құтты болсын. Жылдан жылға осылай жанарып, жасарып жүре берейік. Еңбегіміздің жемісін көріп, тіс емханасы жасасын. Ура! Халқыма жақсы, қой үстіне бозторғай жұмыртқалайтын жақсы заман болуын нәсіп етсін. Наурыздарыңыз құтты болсын, ол сон болсын, денсаулықтарыңыз мықты болсын, барлық жақсылықта, амандықта кездесе берейік. Ақтарың көп болсын, дендерің сау болсын, әкем. Наурызды жылдан жылдығы өткізе беріңдер. Аман есен болды, замандарың тыныш, халықтарың аман болсын. Ұлыс оң болсын, ақ мол болсын. Болса да халқымыз міне жайнап, жарқырап жүр бәріміз. Осылай мейрамдар бола берсін. Ақ мол болсын, Аягөзіміз жасасын. Наурызымыз құтты болсын, ақ мол болсын, ұлыс оң болсын. Айтып жатқан баталардың бәрі қабыл болып, бірінші байлық денсаулық, денсау болсын, бейбітшілік болсын. Былтырғы жылдан қарағанда былтыр өте осы тойды сағындық, көптен күткен наурызымыз келіп, халық риза болып, қуанып, бір-бірімізді көріп, құшақтасып жатырмыз. Алла осы күннен Құдай айырмасын. Наурыз құтты болсын, ақ мол болсын, соғыс болмасын. Қазығұл мекемесі сіздерді наурыз мейрамымен құттықтаймыз. Әз наурыз құтты болсын, жаңа жыл жаңа бақыт, жаңа табыстар әкелсін, ұлыс оң болсын, ақ мол болсын, еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын, бейбітшілік заман болсын. Халқымызды наурыз мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Ұлыс оң болсын, ақ көп болсын, еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Бірінші орын Ләңгіден, қан тартысудан бірінші орын Боздаев мектебі. Жақсылық тілейміз, еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Соғыс болмасын, пәле-жаладан аулақ болайық. Халық келіп, қуанып, мына қазақ үйлер тігіліп тұр.